Облыс орталығында француздық Эккер қонағы корпорациясының стандартына сәйкес келетін Ибис брендімен қонағы кешенін салу жоспарлануда. Бұл жобаны іске асыруға өрлі инвестқұрлыс компаниясы ниетті. Облыс әкімі Гүлшара Әбдіқалықованың төрағалығымен өткен кеңесте тың жобаның тиімділігі талқыланды. Сондай-ақ Қызылорда қаласында арнайы экономикалық аймақ құру жобасы пысықталды. Француздық Аккор қонақ үй корпорациясы халықаралық аренада өте танымал. Ибис қонақ үй желісі аталған корпорацияның стандарттарына толықтай сәйкес келеді. Ірі қонақ үй кешенінің Азия, Африка, Еуропа, Латын Америкасында 700-ден астам желісі жұмыс істейді. Ал өрлеу инвест құрылыс компаниясы сол жобаның негізінде еліміздің бірнеше өңірінде қонақ үй тұрғызған. Енді олар сол жобаны облыс орталығында іске асыруға ықылас білдіріп отыр. Готовы и хотим реализовывать проект. Біз бұл жобаны Қызылорда қаласында жүзеге асыруға дайынбыз. Жоба құны шамамен 10 миллион долларды құрайды. Жоспар бойынша құрылыс жұмыстары кезінде 200-250 адам еңбек етеді. Бұдан бөлек 70 адам тұрақты жұмыспен қамтылмақ. Нысан 80-100 кісіге лайықталған. Қонақ үй кешенінде 250 шаршы метр мейрамхана, 50 адамға арналған конференция залы орналасады. Өз кезегінде аймақ басшысы жергілікті әкімдік тарапынан қолдау болатындығын жеткізді. Сала басшыларына тиісті жер телімін бөліп, құрылыс жұмыстарын пысықтауды тапсырды. Бұл жоба өңірде жаңа жұмыс орнын ашуға мүмкіндік беріп отыр. Одан бөлек заманауи үлгідегі қонақ үй Қызылорда қаласының сәулетін аша түседі деп сенемін. Жобаны іске асыруға жергілікті әкімдік тарапынан қолдау болатындығын айтқым келеді. Одан әрі кеңес отырысында Қызылорда қаласында арнайы экономикалық аймақ құру мәселесі талқыланды. Былтыр облыстың 2023 жылға дейінгі экономикалық даму жоспары бекітіліп, оған өңірден 265 жоба енген еді. Биыл нарықтың сұранысына қарай жобалар саны ұлғайып, 404-ке жетті. Жауапты басқарма басшысы Қызылорда қаласы агроаймақ құруға тиімді екенін атап өтті. Бүгінгі таңда республикада 13 арнайы экономикалық аймақ жұмыс жасаса, олардың барлығы бағытты химия, мұнай химия, сауда, тоқма, металлургия, ақпараттық технологиялар, машина жасау, құрылыс. Дегенмен 100% азық түлік өнімдерін өндеуге бағытталған экономикалық аймақтар жоқ екенін атап өтеміз. Азық түлікке қалыптасқан үлкен әлемдік сұраныс бар екенін ескерсек, біздің облыс аграрлық өлке ретінде тамақ саласын дамыту үшін үлкен мүмкіндікке ие. Экономикалық аймақ құру кәсіпкерлер үшін тиімділігі мол жоба. Айталық, олар аймақ аумағында толық тұтынылатын тауарларға қосылған құн салығынан босатып, жерді жалғалу үшін салық пен төлемдерден, мүлік салығынан және корпоративтік табыс салығынан босатуға мүмкіндік алады. Облыс әкімі Гүлшара Әбдіқалықова экономикалық аймақ азық-түлік саласының дамуына жаңа серпін беріп, өңір экономикасына оң әсерін тигізетінін жеткізді. Сондықтан жауапты сала басшылары мен мүдделі мекемелер нәтижелі жұмыс істеу керектігін ескертті. Қозыкөрпеш Асыраулы, Алмат Меңдібаев, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.